яскуру бисмаллахи фи аями мағлумат. Сондай-ақ жаңа арафа күні, құрбандық шалынатын күні, құрбан айт, құрбандықтан кейінгі жаңағы күндері Алла Тағаланы еске алсын. Алама разақаху мин бахиматил ан'ами дейді қайтадан. Осы 4 түлік малдан, мысалы, ана құрбандыққа апарып шалып, бисмилля деп Алланың атымен бауыздап, Алла Тағалаға құрбандыққа арнап шалсында, негізі Аллаға арналып шалынған мал. Алланың жаратқанын Аллаға ғана арналу керек. Көрдіңіз бе қалай таза? Алланыкін Аллаға ғана арнайсың. Сен де Алланыкісін Аллаға ғана арналу керексің, болды. Басқа қағида жоқ. Басқасының бәрі жалған болып кетеді. Сонда сол құрбандыққа малдарында түйелерді ертіп келеді біреулер. Соны шалған кезінде факулу минха, ата рұқсат етіп, өздеріңде осыдан жей қойыңдар дейді. Қараңыз. Ва атғиму әл-бәис әл-фақир. Анау күйсіз, қабағы түсіп кеткен, аштықтан қиналып жүрген, көңілі жоқ пақырларды да тамақтандырыңдар дейді. Сөйтіп үйретеді сондай нәрселерді. Көрдіңіз бе? Не осы құрбандыққа шалу мәселесі, құрбан айттағы атқарылатын нәрсе де осы. Өздеріңіз жаңағы қой шаласыздар, кейде бір жағында бірнеше адам жабылып бір үлкен ірі қара шалады дегендей нәрселер бар. Осының барлығы Алла Тағаланың берген сыйына сіздің шүкір етіп атқаныңыз. Сосын біл дейді, сен соны құрбандыққа шалған кезде ла яналаллаха лухумуха, оның еті Аллаға жетпейді дейді. Яғни оның еті керек жоқ дейді. Жаңа шалып атқан ет емес дейді мәселе. Сен тек рәсімді солай атқару керексің. Мен үйреткендей, оның еті де, қаны да ол емес дейді Аллаға керегі. Валакин яналуху тақуа минкум, анау жүрегіңдегі тақуалық көтеріледі дейді Аллаға қарай. Қалай әдемі келтіреді. Сол тақуалығыңмен Аллаға деген шын ықыласың сол ғана қабыл болады дейді.